Таэквондоның ITF нұсқасы мен Екубасыздың балалары бірінші спорт мектебінде жаттығады. Және де жетістіктері де аз емес. Сондықтан мекеме басшылығы арнайы баспасөз мәслихатын ұйымдастырды. Наурыз айында Орталық Азия чемпионаты өтті. Оған біздің шәкірттер қатысып, жақсы нәтижелер көрсетті. Екубасыздан барған спортшылардың үшеуі екінші орын, бесеуі үшінші орын алды. Одан кейін жеткіншектер мен жастар арасында Қазақстан Республикасы чемпионатына қатыстық. Ол әлем чемпионатына іріктеу жарысы ретінде өтті. Ол тамыз айының 18 мен 26 аралығында Астана қаласында болады. Бұл жарыста жақсы нәтиже көрсетіп, әлем біріншілігіне қатысуға 5 адам жолдама алған екен. Олар Алина Самбуева, Айлин Ахметова, Алина Шакилова, Максим Бедин және Рафаэл Чичаян. Спортқа мен 8 жасында келген. Содан кейін ВОТ-ом біріншілігін бітірейін деп жатырмын. Содан кейін спорттық карьерамды развивать буду. Занимаюсь таэквондо. Негізінен таэквондомен шұғылданамын. Бүгінде аралас жекпе-жекпен де айналысып жүрмін. Қоян-қолтық спорттар бала кезімнен ұнайды. 7 жылдан бері таэквондомен айналысудамын. Аралас жекпе-жекте Диас Ерінғайыпта жаттығамын. Мен 14 лет. Жасым 14-те. 7 жыл болды таэквондомен шұғылданып жүргеніме. Алғашқыда Алматыда тұрдық, сонда 3 жыл айналыстым. Осында қоныс аударғасын жалғастырдым. Маған ұнайды. Осы спортта жетістіктерге қол жеткіздім. Бұл үшеуінің де жетістіктері ауыз толтырып айтарлық. Рафаэл әлем кубогының чемпионы, Алина мен Айлин әлем кубогының қола жүлдегерлері. Барлығы еліміздің бірнеше дүркін чемпиондары. Татьяна Ионасовнаның Елизаветтің Максима екі баласы бірдей спортпен айналысады және оларды әрдайым қолдауға дайын. Таэквондомен өзім де айналысқанмын. Сондықтан балаларым да осы спортқа келді. Және болашағынан жақсы нәтиже күттіретін балалар көп. Әр жарыстан тұғырдан көрініп келеді. Ол үшін әрине Азамат Бекболатұлына, бірінші спорт мектебінің басшылығына және қолдау көрсетіп жүргендеріне алғыс білдіремін. Сонымен бірге Татьяна Белина спорт қаржыны талап ететінін атап өтті және алдағы әлем чемпионатына дайындық кезінде сол чемпионатқа қатысуға қалталы жомарт азаматтар көмек қолын созса екен деп тілегін білдірді. Ал таэквондошыларымызға табыс тілейміз.